ақтаулық қылғалам шеберлері мұнаймен сөйлет салып жүр аймұрат таңатов пен тыңышбек балтабаев нептизм бағытын қазақстанға келген алғашқы сөйлетшілер. алтайда маңғыстау мұнайымен жүзден астам туындыны дүниеге келген өнер иелерімен тілдесіп келген әріптесім ақсындар табылды толықтырады нептизм сурет өнеріндегі жаңа бағыт бұл бағытты суретшілер өнер сүйер қауымның сұранысына сай бастаған бастапқыда техникасы мен құпиясын білмеген кейін өз беттерімен ізденген ақыры тынбай еңбектенудің арқасында көздеген мақсаттарына жеткен мұнай сүретшілердің жаңа шабыт көзі әзірге сүретшілер тек табиғаттың таңғы таңғажайыбымен қайталанбас ландшафтарды ғана салып жүр Мұнай мен сүрет салудағы басты талап мұнайдың сұйық болуы арақарай кенепке бейненің сұлбасын қарандашпен түсіріп одан кейін қажетінше мұнайды қабат сайын жағып отырады ең маңыздысы жарық пен айырып отыру көлеңке тұсына қою жарық жеріне мұнай әлсіздеу жағылады таза мұнайдың өзі кебу қиын оған дейтін бір қоспалар қосып әйтеуір бірдеңе қылып істеп шығарамыз соның өзінде де ол дейтін ең бірінші сол кебу жағынан ғой содан сол бірінші слойлар бәрі әлсіз жағылады тез кебу үшін одан кейін барып жайлап қойылып жаңалып кете береді елімізге енді жеткен өнерге деген сұраныстар жоғары негізінен қызығушылық танытушылардың басымы алматы нұр сұлтан қаласының тұрғындары оны галереядағы суреттерді айтып тұрды суретшілер қылқаламынан шыққан туындылардың дені маңғыстау табиғатынан соң ел астанасының көрікті жерлері суретшілердің ендігі мақсаты тек мұнаймен салынған суреттердің көрмесін ұйымдастыру ақсындар табылды сағындық нарықов ақын қабип жаңалықтар